Художниктерге жердің ғарыштан қалай көрінетін көрістен ғой деймін осы. Күтіңдер. Франциялық көліктердің нөмірлерінде үш емес екі әріп болады. Диананың артында ешкім жоқ еді, үстінен алғанда адамдар жайылып үлгереді. Біреуді құтқарғанда оны тезірек қауіпсіз жерге шығарып алмай, бицепсті шынықтырып ертегі айтып тұру керек. Зевс собрал последние силы, чтобы остановить Ареса. И нанес такой удар, что богу войны пришлось отступить. Сенің айтуынша, Зевс бірден соққы берудің орны, Арес барлық паңдарды жойып шыққанын тамашылап, барып өз үстіне кіріскен екен ғой, е? Артқы планнан бір малды байқаймыз, бірақ ол секунд бұрын жоқ етін. Ипалиттің бұрымы алдында тұрады, артында тұрады, сосын қайта алдынан көрінеді. Саған найза ұшып келе жатса, шетке қашпай, барынша көріністі әдемі қылып, аспанда шыр көбелек айналу керек. Әдет бойынша, адам судың астында көзілдіріксіз ақ әдемі көреді. Сосын Диана шахтың үстінен естеп тұр, қазір ғана ол ұшқышты құтқарамын деп суға сүңгігенін көрдік қой. Не, суға секіріп, шахтың үстіне шығып алып, қайтадан сүңгігісі келді ме? Металдан жасалған корпус бірден батпайды екен, біліп алайық. Осыған дейін біз аралдың үстін жабатын дөңес қоршау жасырушы мақсатта тұр екен деген едік, ал енді ол тағы сағаттық белдеулерді де ауыстыратын қасиетке ие болған екен. Ұшақтың қоршаудан бір талай жер асып барып құлағанын көрсек те, соның қалдықтары қоршаудың дәл қасынан табыла кетеді. Көз алдарыңда бірден күн шығып, жап-жасыл тропиктік белдеудегі көріністер сендерді таң қалдырмай ма деп сұрағым келеді да. Диана жардан секіргенде судың тереңдігі бірден жағалаудан басталып еді. Енді жағажайлы жағалау көріністі біздің көзімізге күйік болады. Ал сүңгіп көрінді осы жерге. Құмда жатқан кейіпкердің астына кадр арасында сумен бірге майда тастар асфальт болып төселе кетеді. Ты мужчина. Диана барлық тілде сөйлей алатын полиглот супер қаһарман қатындардың бірі. Бірақ Стив вау деген ода қайдан басқа ештеңе айтпаса, онымен ағылшынша сөйлесу керек екенін қайдан білді? Сценарист айтты ма? Іздеуші неміс кемесі қандай айсбергке өкпелеп батып кеткені сол бойы жұмбақ боп қалды. Батып кетті болды, миды ашпаңдаршы. Жағадан алыс жүзіп келе жатқан едік, сандырақ тамаш, міне біз жағалаудамыз. Биік жерде тұрып жауды садақпен қыра беруге бола ма? Несі қызық, одан да дәл алдына барып теке тіресіп атылған оқтарды тіспен тоспаймыз ба? Биік жардан қанша уақытта түсуге болады? Сол да сұрақ па? 30-ақ секундта. Кілең қыздан құралған амазонка тайпасының тестостеронды күшін көрсету үшін еркек актерларды да тығып жібереміз. Енді казвой соны елге жаймайтын шығар. Дианаға жау оқ атайын деп тұрған байқап, оған қарай жүгіріп, оқтың қанша уақытта ұшып келетініне дейін есептеп, денесімен қалқалайтын антиопаны бере салған режиссердан айналып бітесің ғой. Кейіпкер қарамай атып тигізетін заңдылықпен таныс болыңдар. Антикалық заманда дәнекерлеу іздері. Кино бірінші дүниежүзілік соғыс сомдайды, бірақ Людендорфтың үстіндегі киім үлгісі екіншінікі. Қару-жарақ жасайтын лаборатория цехпен бірге орналасу керек, және сығалауға ыңғайлы болу үшін мөлдір терезелерді қолданғанымыз абзал. Ал өте маңызды ақпараттар сақталатын кітапшаны дәл қол жетім есіктің қасына қойған жөн. Оны кім алады дейсің? Бас кейіпкерге қашып құтылу керек болса, жолына ұшақты оталдырып дайындап қоямыз. Мінде, ұша бер. Сосын неге бұл ұшақ 18 нөмірмен белгіленген? Құларда 17 болып еді ғой. Негізі көрсетілген бомба соққы кезінде жарылу керек. Түсіп алып біраз ойланып жатпайды. Егер Стив күндіз қашып кеткен болса, онда оны қалай түнгі уақытта құлатты? Бұл ұшақ жанармайға тойып алса да, әуеде 1-2 сағат ұша алады емес пе? Оның үстінен осындай тұманда немістер қалай ұшақты көріп қояды? Супермен көмектесті ме? Трудно понять. О, сабақ оқитын уақыт. Шалбардың ілгек қапсырмасы ең алғаш 1937 жыл пайда болады. Ал фильмде оның дыбысы 14 пен 18 жылдардың арасында шығып қояды. Былай айтқанда болашақтың заттары өткен жаққа қыдыра бастады. Стивті тергеп жатқанда жейдесінің иық жағында қан бар еді. Ал қазір кір жуғыш машинаны оталдырып жуып алған көрінеді. Шайқасқа қажетті саймандар сақталатын жерде міндетті түрде айна болу керек. Әйтпесе тауарымыз өтпей қояды дегендей. Біздің әлемде түн болып тұрғанда аралда күн шығып тұрған еді. Енді аралда түн болса, онда бізде күн шығып тұратын шығар деп ойлап қаламыз. Сөйтсек логиканың есі ауысты деген осы деймізде әрі қарай көре береміз. Людендорф лабораторияға кіріп бара жатқанда оның кеудесінен жұлдызды орденді байқамаймыз. Және байқаймыз. Адам айтқысыз мықтылық пен жарақатқа таптырмайтын күш сыйлайтын газды кімге ескету керек? Дұрыс, тек генералдың өзіне ғана. Ал басқа қатардағы солдаттарға ескетіп қойсаң, Германия жеңіп кино уақытысында жетпей бітіп кетсе бәле ғой. Көзді жұмғанда жер орта теңізінде болдық, ашып қаламыз болды. Қайықты ешқандай басқарусыз біз Ұлыбританияның портынан бірақ шығамыз. Айналайын толқын өзі ағызып әкеп тастады дегенге сенеміз. Ал мынадай кішкентай қайықтың жылдамдығын қазіргі теңіздік лайнермен салыстырып, олардың ішін күйдіріп тұржалатамыз. Надо доставить блокнот моему руководству. Нельзя идти туда в таком виде. На тебе недостаточно одежды. Бас кейіпкерлер жорық мәліметтерін штабқа тезірек жеткізудің орнына, бұл екеуі шопинг жасап киім ауыстырып жүр. Мейл оң қолдағы қылышты бір нәрсеге арқаға тығып қоюға болады. Бірақ сол қолдағы қалқанды түсірілім тобына ұстатпағанда киноның аты ғажайып әйел емес, ниндзя тасбақа болып өзгерер ме еді, кім біледі. Әке, шай суым ішіп алайын.
арттан іздеушілердің аңдып келе жатқанын байқап қоямыз. Енді не істейміз? Сол адамы көп жерде қала беріп, ізімізді суытамыз ба? Жоқ, одан да ешкім жоқ бір қуысқа барып, тапаншаның аузына тірелмейміз бе? Іздеушілер де құмалағанша ашып жіберіп, кейіпкерлерді қай бұрылыста күтіп тұру керек екенін біліп қояды. Шпионнан тез арада керек ақпараттарды ақтарып алудың орнына, цианидті аузына апарғанына қарап, оның о дүниемен танысқанын күтіп тұратыны бар емес пе? Жарайды, мынау өліп қалды, басқа шпиондарға айта, ауада еріп кетмәне. Керек адамды тура жиналыстың үстінен түсіп, бүкіл назарды өздеріне аударып тұрып алып шығу дұрыс әрекет. Газ противогазды ерту мақсатында керек болса, онда адамды кіргізіп, оны тексерудің мәнісі неде болды? Ағатын, қан шерлігін қозып кетті ме? Диана күнделікті алып тұрғанда түймесі мұндамын деп көзге түседі. Сосын артына тығылады, одан кейін қайта түймеленеді. Әңгіме Чарли туралы болып жатқан кезде дәл сол уақытта кейіпкерді біреу соққылап назар соған ауа бастайды. Ал қатарға алқаш жауынгерді алу бұларға ауадай қажет болыпты. Чарлиді атып кететін жағдай кеше емес, былтыр емес, тура Диана өз күшін көрсетіп мақтанатын сәтте орын алады. Кезекті болашаққа қыдыру. Southern Railway темір жол компаниясы 1923 жылы пайда болады. Ал кинодағы уақыт 1918. Людендорф есікті жауып тұрғанда ешкім жоқ еді. Қас қағым сәтте біреу ар жағынан итере бастады. Диана балшықтың үстімен жүрсе де аяқ киімі тап-таза болып шыққаны былай тұрсын. Шайқасқа шығарда мүлдем басқа аяқ киім үлгісінде болған еді. Өзімен бірге пакетке салып алып жүре ма немене бәле? Камера шынысы былған бат деп уайымдап отыр едім, былғанды әйтеуір. Пулеметпен атылған оқтар тек қалқанға тигенді жақсы көреді. Ал басқа жерлерге дәлденсе казвой сұрсады. Оның үстінен қаттырақ шыңғыру керек. Бәлкім оғымыз қаттырақ ұшып, қалқанды тесіп өтер. Ал жан жағындағыларды байқамауға тырысамыз. Оларда ешқандай қорған жоқ қой, оқ тиіп кетуі мүмкін ғой, жынды ма? Белдік Диананың сол иығымен өткенін байқаймыз. Үйдің ішін жарып кіргенде, ол оң иығына секіріп кетеді. Әйелдердің шайқасында қозғалысын қайлы болу үшін биік өкшелер тегіске ауысу ол қалыпты жағдай. Биікке шығып алған қолында көздегіш мылтығы бар сарбаз, жаулары дәл көз алдында тұрғанда кімді атады? Әрине бейкүна халықты. Диана бағанадан бері шегіртке ұқсап, әрі-бері секіріп жүретін қасиетін ұмытып, жоғарыдағы мергенді көргенде бір орында қатып қалуды шешіпті. Акопта шешіп тастап кеткен плащ Диананы сағынып артына іздеп келіп иығына секіріп не салды. Брюс Уэйннің жіберген фотосы мен қазіргі жасалайын деп тұрған суреттің айырмашылықтары бар. Диана стаканды сол қолына ұстап тұрып, су бұрқақтың шетіне қоя салатынын көреміз. Бірақ олай емес екен, оны оң қолына ұстап отырып, су бұрқақтың шетіне қойған боп шықты. Сыра сөзі терезеде француз тілінде, ал шатырда неміс тілінде жазылып тұр. Ризашылығын білдірген тұрғын қолын созып тұрса да, Диана көріп тұрып оның қолын алмағаны дұрыс болмады. Неміс полковниктің рөлін ойнау үшін оның формасы ертесіне өзі ақ үстіңнен туындайды. Кейіпкерлердің баратын жеріне ұзақ жүріп әуре болмас үшін бал жақын жерде өтіп жатыр екен. Где ты его взял? Тут рядом поле. Их там полно. Ой, ей, машинаға мінген қонақтар өз шофёрларымен келу керек еді. Сонда барлығы бірдей көлікті тастап туалетке кетіп қалған ба не? Оның үстінен келген қонақтар машинамен аулаға дейін кіру керек еді. Ал кинода көлікті айдалаға тастап, өздері бер жаяу келе салды ма? Кайзердің өзі қатысып жатқан балға қандай да бір британдық шпион шақыру қағазынсыз бір сылтауларды айтып кіріп кете алады екен. Диана мына әйелді талдырып, үстіндегі көйлегін киіп алып, тыр жалаңаш қалпында оны ағаштардың арасына тыға салған көрінісін көргілерің келе ме? А, ол жерлерін көрсетпей деген былай ақ ойлай салайықшы. Ал ішке мынадай ұзын етекпен терезеден кірді ме екен? Әлде жаңағы әйел отырған машинаға мініп, шофер өз жолаушысының түр өзгергенін байқамай әкеп тастады ма дегендей сұрақтар бізді мазалайтын болды. Арқадағы қылышпен кіріп кеткеніне қарағанда Диана күзет ұйықтап жатқан кезде өткен көрінеді. Людендорф қалай байқамайды? Вальс билеп жүргенде белден ұстап тұрып, ой, бай, мынау қылыш қой десе не болар еді? Адамзатты зұлымдықтан құтқарғысы келетін Диана неге уақытты созып әңгіме айтып тұр? Қылышты алып басын шауып таста да қашып кетсейші. А, сен енді өлтіруге кірісейін дедің бе? Стив Диананың артынан жүгіргенде басында дым болмайды, сыртқа шыққанда бас киім болады, сәлден соң із түссіз жоғалады. Бас зұлымды атып тастауға болатын мүмкіндікті тағы да жіберіп алу заңдылығы аман болсын. Сонда Саут бағанадан бері көліктің ішінде келіп тұрды ма? Қалай біз онда оны байқамадық? Мынаны қараңдаршы, төс жақтар байқалу керек еді ғой. Ал оқ қайтаратын білек қапты қайда тығып қойды? Онда қолынан байқамап едік қой, санына жабыстыра салды ма? Ты не дал мне убить Ареса. Ой, бәлені біреуге жаппа. Вальс кезінде саған жап жақсы мүмкіндік болған еді. Өзің кінәлісің. Артқы фоннан будақтаған түтінді байқаймыз. Бірақ секунд бұрын ол жоқ еді. Сол түтін арқылы дабыл берген от қазір түтемей жанып жатыр. Ал енді бас кейіпкерге шынайы шайқас маңызды болыпты. Зұлым мұрнына газды апарады, сосын барып шайқасады. Үстінен алғанда арбаларда миналар жатып, басқа ракурстан снаряд оқтары тігінен тұра қалып. Сэр Патрик, это ты, Арес. Әдеттегідей жағымды персонаж соңында зұлымдардың зұлымы болып шығады. Соғыстың паңы Арес сонда өз жоспарларының бәрін Британ үкіметінен бастау алып, өзінің ешқашан өлмейтіні және биографиясы жайлы ешкімге ештеңе білдірметтегілерін келеме? Әңгіме барысында адамдар паңдардың түрткісіз-ақ жаман бола алатыны айтылып еді, бірақ фильмнің соңына қарай бәріне Арес кінәлі болып, оның жоғалғаны адамзатты гүлдендіретіні мәлім бола қалады. Фильм өзі қойған ережесін әдейілеп өзі таптағысы келді ме, түсінбедім. Зевс жасап берген Аресті арнайы өлтіруге арналған қылыш, жауапты сәтте тойда осырады. Ал бұған жауап бар ма? Әрине жоқ. Егер түрді жасыру керек болса, керек жерден противогазды табыла салады.
ты присоединишься ко мне, и наших совместных сил хватит, чтобы прервать, наконец, эту боль. Арес Диананың амазонкалармен адамзатты қорғау мақсатында тәрбиеленгенін жайлы біле тұра, оны адамзатқа қарсы шығатын арам ойға шақырып тұр. Ия, Дианагас, жүгіріп барып зұлым костюм киіп келсін, күте тұрыңдар. Ұшақтың есігін ешкім ішінен іліп алмайды. Сырттан қонақтар кіре алмай қалса құрсын. Әдеттегідей бомбаны атса, ол міндетті түрде жарылады. Топас құрбандық. Неге ұшақты айдалаға апарып, қондырып, осылай көрсетілгендей әдіспен жарып тастамасқа? Драманың мөлшері азайып кетеді деп қорқыңдар ма? Үстіге танк төніп тұрғанда адам деген бірден шет жаққа жылжып кете алмай, бас қаһарманның ақылды әңгімелерін тыңдап, бір орында қатып қалады екен. Төсек салып жатып алмадың ба деймін да? Диана аэродромға шапқанда кеш болып жатқан сияқты еді. Міне енді көріністі әдемі көрсету үшін таңды да жылдам атырамыз. Арес өлді, болды, бәрі бітті. Адамдар енді мейірімді бола бастайды, е? Ал алдағы 40-шы жылдарда болатын бұдан да жаман қан төгіске толы екінші дүниежүзілік соғысты не істейміз? А, сценаристер? Ол кезде Гитлер Арестің інісі болып шығады ма екен? Стив халқы үшін өз жанын бергенін түсінген Диана, адамзатты не бір қасіреттен қорғап жүрудің орнына, бұл ғажайып ханым жайдан жай әділет лигасы орнайтын Бэтменнің ұйымдастыруымен болатын бас қосуға дейін 100 жылдық демалысын алады да кетіп қалады. DC-де басқа қаһарман жоқ дейсіңдер ма? Солар қорғай тұрады да енді мен орныма. Просто смешно, идиот!